Парижде өтетін олимпиада ойындары кезінде қауіпсіздікті қамтамасыз етуге 18 мың француз әскері мен 3 мың ұшқыш жұмылдырылмақ. Сондай-ақ Франция үкіметі әлемнің 48 мемлекетінен көмекке әскери қызметкерлер жіберуді сұраған. Бельгия мен Польша ұсынысты қолдайтындарын растады. Польша 40 тәртіп сақшысы мен кинологтардан тұратын 13 команда жібермек. Олардың міндеті жарылғыш заттарды анықтап, залалсыздандыру. Шілденің 26-сы мен тамыздың 11 аралығында өтетін олимпиада ойындарын тамашалауға 15 миллион адам барады деген болжам бар.